Сондай-ақ Тәжікстандағы ресми сапар аясында Нұрсұлтан Назарбаев тәжік мемлекеттілігінің негізін салып, ел үшін ерен еңбек сіңірген қайраткер Исмаил Самани ескерткішіне арнай бар, ұлы тұлғаға құрмет ретінде гүл шоқтарын қойды. Кейін елбасы Тәжікстан парламенті жоғары жиналысының өкілдер палатасының төрағасы Шукурджон Зухуровпен жүздесті. Қос тарап екі жақты ынтымақтастықтың негізгі бағыттарын талқыға салды және парламентаралық сындарлы диалогты нығайту мәселесіне тоқталды. Нұрсұлтан Назарбаев Тәжікстан мен Қазақстан арасында бүгін ғана бекіген стратегиялық әріптестік туралы келісімнің маңызын жоғары бағалап, оны жүзеге асыруда екі ел парламенттерінің үлкен рөл атқаратынына мән берді. Өз кезегінде Шукурджон Зухуров елбасына әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылыққа қосып отырған үлесі және жаһандық бастамаларды жолға қойған үшін алғыс айтты.